Мұнда жақсы екен. Қыр көрсеттім келіп, студияны құдыққа алмастырып едім. Бірақ онда суық, қараңғы, жайсыз. Мені қойшы, көп замай оралдым. Ал буынып, түйініп, жер ауыстырғандар қандай күйде екен? Қайда менде? Тақырыпты тілші тарқатады. Соңғы жылдары Қазақстаннан өзге елдерге қоныс аудару үрдісі белең алып отыр. Былтыр елден кеткендер 40 мың адамға жеткен. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 11%-ке артық. Кетіп жатқандардың 70%-ы өзге этнос өкілдері, яғни тарихи отанына оралып жатқандар. Сондықтан байбалам салу негізсіз. Бұл трагизм емес деген пікірде шенділер. Соңғы 5 жылдық егерде динамиканы алатын болсақ, 156 мың азамат кеткен. Шетелге бұл және тұрақты тұруға деп аталады. Бұл ең үлкен пайыздық мөлшері 86% Ресей Федерациясына кеткен. Бұл 134 мың адамды құрайды. Тарихи отанына қоныс аударуға ниет танытқандар міндетті түрде құжат рәсімдейді. Ішкі істер министрлігі көші-қон комитетінің рұқсатын алғаннан кейін бір аптада ел аумағынан шығып үлгеру тиіс. Халық тұрақты түрде өмір сүргісі келетін елдер тізімінде Ресей, Германия, Беларусь, Украина бар. Сонымен этнос өкілдерінен бөлек елден кетіп жатқандар кімдер? Әдетте бұл шетелде білім алғысы келетін жастар, не арнайы біліктілігі бар, жоғары айлық алуды көздейтін еңбекке жарамды топ. Кәсіби білікті кадрлар елден кеткендердің жалпы санының 2%-ын ғана құрайды деген дерек бар. Жіпке тізсе себеп көп. Бастысы әлеуметтік-экономикалық фактор. Батыс Еуропаға баратындар заңды түрде кетсе, оңтүстік Кореяға баратын азаматтарымыз көбінесе заңсыз барып жатыр. Неге десеңіз, Батыс Еуропаға бару үшін виза керек. Визаны рәсімдеу кезінде олар міндетті түрде келісім шарт жұмысқа алғандық туралы келісім шарт болу керек. Ал оңтүстік Кореяға біздің мемлекетпен виза қажеті жоқ. Сондықтан оны олар біздің азаматтар пайдаланып, визасыз турист ретінде кіріп, сонда қалып қойып жатқандар бар. Қазіргі қолда бар ақпараттай 11 мыңнан астам біздің қазақстандық оңтүстік Кореяда жүр. Қазір оңтүстік Кореяда 19 мың қазақстандық ресми түрде тіркелген. Солардың 12 мыңға жуығы заңсыз жүр. Олар виза мерзімі аяқталғанына қарамастан сонда қалуды жөн санапты. Бұлар кез келген қара жұмысқа жоғары жалақы төлейді деген әуезді жарнамаға иланғандар. Жақында әуежайда операцияға келдім деп, аяғына гипс салдыртып алған жерлесіміздің қулығы әшкере болды. Бұған қоса тағы 11 азамат байрақты додада Қазақстан намысын қорғайтын спортшыларымыз деген желеумен шекарадан өтуге талпынған. Аймақтарды дамыту бағдарламасы осындай сорақылықтарға тосқауыл болып, құтық ашқан ауылдың тұрмысын түзейді дегенге мамандар сенеді. Экономикалық әлеуметтік жағдайға байланысты қалыптасқан құбылыс, халық өзінің жағдайын жақсартқысы келеді, көшіп қонуға деген мүмкіндік бұрынғы қарағанда артты. Бұған бір жағынан мынау ақпараттық технологиялардың дамуы көмектесе, яғни халық қай жерде жұмыс бар, қай жерде үй сатып алуға болады, интернеттен іздеп тауып, сол арқылы ақпарат алуға мүмкіндігі бар. Екінші жағынан жаңағы мемлекеттік түрлі бағдарламалар оңтүстіктен солтүстікке көшу деген секілді. Жұмыс тауып берсе, қазақ жұмыстан қашпайды шоқтығы. Ауылда күн қалмады ғой, масеттің ауылға наурат салса бәрін. Ауылда жаңғырып, көтеріліп, болыс болып қала болатын. Барып шығыңыз ауылға? Мен өзім ауылда тұрғым келді. Амалсыздан қалай келеміз. Сол ауылды жақсы көріп, ауылда тұратындар да көп қазіргі таңда. Айта алмаймын, бәрі 100% қалаға қашып жатыр деп. Еуропа елдерінде бір қалада тұрып, басқа қалада еңбек ету қалыпты жағдай. Бірақ бұл Қазақстанның жағрафиялық жағдайына келіңкіремейді. Сондықтан ішкі көші-қонды тоқтату мақсатында бірнеше шара қолға алынды. Күнгейден теріскейге бағытталған көшке көмек көрсетілді. Ал тарихи отанына кеткендердің орны сырттан ата жұртқа оралып жатқан қандастарымыздың есебінен толықпақ.